Құрметті көрермендер, эфирде Арайлы таң бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, жарқын өтсін деген жүрек жарды тілектерімізді білдіреміз. Ал бүгін біздің студиямызда кереметтей қонағымыз бар. Жалпы бүгін біздің талқылап жатқан тақырыбымыз денсаулық, зор байлық деп жатырмыз ғой. Дәл осы тақырыптың үстіне дөп түскен біздің қонағымыз бар. Сонымен таныстырып өтейін. Жоғарғы санаттағы дәрігер, жалпы денсаулық сақтау саласының үздігі деп жатамыз. Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас дәрігері Қармысақова Несібелі Сақтағанқызы, қош келдіңіз бүгін бізге. Қош келдіңіз. Рахмет сізге. Мен бас дәрігер емеспін, дәрігер болып жұмыс істеймін. Біздің бас дәрігеріміз Дәмеш Қуанышқызы. Демек, болашақта бас дәрігер болып қаласыз. Мен уже. Енді Несібелі Сақтағанқызы біздің эфирге келгеннен кейін сондай бір керемет көңіл күйді алып келдіңіз өзіңізбен бірге. Енді жаңа эфирден тыс айтып кеттіңіз, жасым 72-де болса да салауатты өмір салтын ұстанам, бас дегенге барам, спортпен шұғылданам, шылым шекпейм, жаңағы зиянды сусындарды ішпейм деп айттыңыз. Жалпы осы өзіңіздің салауатты өмір салтын ұстану керек деген ұғым сізге қай жаста келді, қашан түсіндіңіз? Біріншіден бүгінгі дүниежүзілік денсаулық күні құтты болсын. Себебі бұл денсаулық күнін біздің еліміздің президентіміз 2030 жолдауында денсаулықты айтып, салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығын құрған. Міне содан бастап бізде бөлек ғылым болып қазір салауаттылық, бізде салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының негізі сол осы. Міне қазір біздің Арасан Ақтөбе жеке шаруашылық серіктестігінде үлкен көп топ халықтың арасында насихаттап жатыр. Негізі бұл бүгінгі денсаулық күнінде мен шамалғаны айтып кетейін дегенім, сізге ең алғаш өмірді адам өзін дұрыс тамақтанудан бастау керек. Себебі бала жерге шырылдап түскеннен ана сүтін емі керек. Ана сүті 6 айға дейін, онан кейін барып әрі қарай оған қоспа тамақтар беріледі. Соныменен ол мектеп жасында, бала жасында, қазіргі ересек жасында өзінің бір белгілі бір уақытында ішуді, ережені, оны үлкен кәдімгі санада сақтау керек. Міне екіншіден бұл адамдардың белсенділігі. Белсенділік дегеніміз не? Ол таңертеңгі кәдімгі әртүрлі дене шынықтыру бола ма, әлде болмаса әр өзінің бір нелер болады. Қазіргі уақытта мен мына жастарға айтар едім, біз айтамыз ғой, біздің болашағымыз жастар. Жастар болашағы ол дегенде дені сау ғана жастар болу керек. Сондықтан оларға біздің қазір үлкен мемлекетіміз көп көңіл болып отыр. Ақсыз спорт, әртүрлі спорт жаңағы ғимараттары салынды. Соның барлығын біз жақсы дұрыс пайдалануымыз керек жастардың арасында. Сол жаңа сіз айтқандай, мен осы жасқа келсем деді, дене шынықтыру не бәрін шұғылданамын, себебі деген біз дәрігерлер әуелі айту үшін біріншіден біз өзіміз сондай болуымыз керек. Сосын айтайын дегенім, жаңа сіз айтпасыз, біз сіз келгендерімді қуанышты деп, қуаныш гормоны деген бар. Қуаныш гормонын өсіру үшін ол өзіңе байланысты. Әр адам, президентіміз айтады ғой, әр адам дені сау, ол өзіне байланысты, өз денсаулығын өзі сақтау керек деп. Сол үшін біз таңертең тұрғанда рахметімізді айтып, осы дені қолымыздың, денеміздің қимылдауы, басымыздың, санасының өмір неғылуы, ойлану қабілетінің барлығы, осының барлығын көп рахмет айтып, әрі қарай даму үшін біз жаңағы барлық қағиданы қолдануымыз керек. Дұрыс тамақтанудан бастап, уақытылы тамақ ішу, дұрыс тамақтанғанда қалай таңертең 25%-ға тамақ, асты таңғы таңап 40%-ға түскі уақыт, одан кейін бар біз 15%-ға тағы да түстен кейін ас, сосын жатардың алдында 2 сағат бұрын 20% тағы да біз ас қолдануымыз керек. Міне осыны бұдан ауытқу болатын болса, бізде өте көп аурулар пайда болады. Мысалы, біздерде тек 5%-ға дейін ғана тұз қолдануымыз керек. Ал оны біздер кейбіреулері өте аса үлкен ащы тамақтарды жақсы көреміз деп ішеді. Сосын сусындарды, жаңа сіз айтып жатырсыз, сусындарды да оны да әсіресе мына жастарға сусындарды тоже жақсы, жаңа газы аз сондай сусындарды ішу керек. Су ішуді ұмытпауымыз керек. Су біздің денеміздегі жаңағы үлкен бір не
сусыз ол өмір жоқ деген не бар. Енді несібелі сақтағаныңызды жаңа эфирден сіз айтып кеттіңіз. Адам ауырмау үшін әрқашан көңіл-күйі жақсы болып жүру керек. Әр адам өз көңіл-күйін өзі жасайды. Қолдан жасайды, иә? Демек, жасайды. Көңіл-күйі жақсы адамдар, үнемі күліп жүретін адамдар ауырмайды деп. Соны біздің көрермендерімізге түсіндіріп айтып кетсеңіз. Егер мына шетелдің сіздер әрбір несін қарасаңыз, ақпаратта біздің жасымызда да үлкен нелер келеді ояқтан да. Олардың бірінші несі жауап бергенде күліп жауап береді. Көрдіңіз ба қандай? Ол қуаныш гормонын, ол өзі істеп тұр. Қуаныш гормоны деген бір. Қуаныш гормоны организмде барлық неге қуаныш болғаннан кейін барып, мына қан тамырлары кеңіп, жайлы өзіңді сезінесің. Ауруының барлығы да болмайды деген сөз. Мына іштарлық деген бар бізде. Сосын барып жаңағы көралмаушық, ол уақытта деген іштарлық болған уақытында бүткіл қан тамырлары жиырылады. Жерілгеннен кейін қан қысымы көтеріледі. Қан қысымы көтерілгеннен кейін барлық аурудың көзі шығады. Бірінші бүйрек ауырады. Бүйрек зақымданады мына іштарлықтан. Егер де мынау ішіне болса, көңілге болып мен емес айтып отырған оны ғылыми зерттеп, сондай нені қазір шешіп айтып отыр. Сонан кейін жүрек ауруларына да өте не болу керек. Сосын енді тамақты айтып отырмыз ғой, тамаққа да байланысты деп. Но бірақ та нерв жүйесін қалып тұстау керек. Өзіңді әр уақытта да бақытты сезінуің керек. Бақытты неге сезінесің? Біріншіден сенің аяқ қолың аман, мен қайталап айтам. Ми санаң дұрыс, бала шағаң аман. Болады әртүрлі уақиғалар, ол болмайды емес. Бірақ та соған төзе білу керек. Төзе білу үшін жаңағы өзіңнің иммунный неңді үлкейту үшін дұрыс тамақтану, осыдан басталады белсенділік. Сосын жақсы қоғам жұмысына қатынасу. Қазір көп жастар қоғам жұмысына тек ақы берсең ғана қатынасады. Ол дұрыс емес. Ол сен қоғам жұмыс деген не? Қазір қасыңда отырған біздер жаңа көп ақпарат береміз. Сол ақпаратты үйіңе келіп айтсаң, сол да қоғам жұмысы. Сауап өзіңде, өзіңде қалмай. Маған көп адамдар сұрақ қояды. Сен отырмайсың ба үйіңде, не істеп жүрсің деп. А мен енді қазір мен рахмет айтам. Біріншіден өзімнің ортама, коллектив ұжымыма рахмет айтам, өзімнің бас дәрігеріме рахмет айтам. Дәмеш Қуанышқызын, что біздерді жаңа, біздей жаңағы зейнет жұмыс істеуге мүмкіндік берген. Соған қуанамыз. Әрине. Қуанғаннан кейін өзімізді жас сезінеміз. Жалпы денсаулық сақтаудың ең басты көзі ол адамның ойлауында деп тұрсыз ғой. Жақсы ойласа, жақсы жүрсе, барлығы да жақсы болады. Дұрыс айтасыз. Сосын мына әйелдердің эстрадиол деген гормоны бар. Сол эстрадиол гормонда жаңа қуаныш гормонымен бірге шығады. Ол деген мына қызың нәзік болуы, ұялшаң болуы, әдемі болуы сол эстрадиол гормонына байланысты. Сондықтан қыздар да өзін күту, бас киінісін күту. Сосын барып жан жақта мынау жігіттерменен жақсы сөйлесу, сұхбаттасқанда да өзін сондай жаңағы жақсы белгілермен көрсетіп, отбасының ата-анасынан көрген нелердің барлығын сыртқа жақсы көрсету керек. Біздер де кейде айтады ғой, анаға қарап қыз өседі, әкеге қарап ұл өседі деп. Соның барлығын көрсететін біздің жастарымыз. Жалпы енді қазіргі айтып жатырмыз, денсаулықты сақтау үшін алдымен спортпен айналысу керек деп жатырмыз ғой. Бірақ та соның ішінде тамақтану да маңызды рөл атқаратын секілді. Дұрыс айтасыз. Соның ішінде біздің оның ішінде табиғи тамақтар, иә. Мысалы, қазір біздің дүкендерге барсақ, түрлі қоспалары бар, химикат деп жатамыз. Химикалық қоспалары көп, тағамдар көп. Біздің халық оған үйреніп алды. Чипсы деген бар, иә? Жастар көбісі қолданады. Иә, соның сүйіп жейтін тамақтардың бірі. Осыған қатысты не айтасыз? Мен қазір осы теледидарда пайдалана отырып, біздің мына мемлекетіміздің салиқалы саясатының мемлекетіміз не айтып отыр қазір президентіміз? Өзіңнің отандық өнімдеріңді көп қолданыңдар деп. Тіпті сіздің неге бар, дүкенге бар, барлық жерде отандық өнім деп тұр. Оны кейбіреулер ой, отандық өнім деген не деп жаңа шетелдікін жақсы көреді. Жоқ, біздің организміміз негізінде дене құрылысымыз барлығы туғаннан біз ет сорпаға үйренген адамбыз. Сөйтіп ата бабаларымыз өскен. Сосын мына жеміс жидектерінде де біздер әсіресе біздер мына лимон,
ды мысалы, сосын барып апельсин, мына нелерді шамалы шектеп жетеміз. Неге? Оны біздің ата-бабаларымыз өте көп қолданбаған. Аллергия бізде сонан. А сорпаны біздің кейбір жастарымыз көбісі сорпа ішпеймін дейді. А мен оған таң қалам. Сорпа ішу керек. Қазақ айтады, сорпа бетке, ет етке дейді. А сорпа деген оны неге ішпеген? Оны мына шетелде біздерде мына мал, олар тек қана ішінде мына ненің ішінде өседі. Өнет олар. Оларға жаңа химикаттар беріп көп, оларда жайылым жоқ біздің Қазақстан сияқты. Біздің Қазақстанда малдар жайылымда. Түсініңіз бе? Олар қоректенеді жақсы. Өте біздің негізгі сол нағыз ата-бабаларымыздың үлкен бір мамандығы мінекей. Сондықтан содан шыққан өнімдер біздер қолдануымыз керек. Ұлттық тағамды. Ұлттық тағам. Содан кейін жаңағы қандай неге мына барасыздар ғой, мейрамханаға неге барғанда өзге не болса мен қолданба демеймін, бірақ та шектеулі қолданғаныңыз сұраймын. Жаңа шепсей деген біздің балдарға болмайды. Ол ішек ауруларын ас құрыту несін өте не жасайды, қиындатады. Со қиындатқаннан кейін оның барлығы тамақ мына іште тұрғаннан кейін көпке дейін қорытылмағаннан кейін ол жиналады. Жиналғаннан кейін мына бізде өте көп қазір жастарымыз да бар, өте көп бөгде мына ересек адамдарымыз бар, толығып кеткен. Толығып кеткен. Артық салмақ. Олар даже сол салмақтан арыла алмай әртүрлі нелер жасайды. Оның керек жоқ. Негізі тамақ іштің бе, одан кейін белсенділік. Серуендеу керек. Белсенділікпен қимылдармен не қылып, ана қалайда қорытуын керек. Сол 3-4 сағатта олар қорытылу керек. Иә, жалпы белсенділік деп айтып жатырсыз ғой. Мына фастфуд жегеннен гөрі қазақтың қымызын қазақ ішіватын. Соны айтасыз, дұрыс айтасыз. Шуват, сол шуват, біздің қымыз, сосын барып жаңағы сүт, айран, ірімшік, құрт. Ол біздің ең негізгі тамағымыз. Жалпы белсенділік деп жатырмыз ғой, енді қазіргі таңда біздің қазіргі қала тұрғындары дейміз, мына жаяу көп жүрмейді. Жалпы иә, көп машинамен жүреміз, қазір қоғамдық көлікпен жүреміз, шаруамызды тез тындырғымыз келеді. Жаяу сирек жүреміз. Енді жалпы осы жаяу жүрудің денсаулыққа қандай пайдасы туралы айтып кетсеңіз. Жаяу жүру деген ол ең бірінші ол жаңа қимыл болып есептеледі. Сол жаяу жүрген уақытыңызда сіздің барлық қан тамырларыңыз өзі жақсы айналымға келеді. Айналымға келіп кеңімей ол өзінің сол несіменен жүреді. Көрдіңіз бе? Сол уақытта жүрекке үлкен не түспейді. Ешқандай. Егер де сіз мысалы жаяу жүрмесеңіз, кілеңде жаңағы не аз болса, баяу қанның қан тамырлары баяу қозғалады. Баяу жүреді. Баяу жүргеннен кейін ол жаңағы ол неге майға айналады. Холестерин деген бар бізде. Біз қазір деген біздің қан диабеті деген өте көп болып кетті. Жаңа сіз айтып жатырсыз шырын. Сол шырыннан қан диабеті жастарда көбейіп жатыр. Оны сондықтан біздер сол жаңа сіздің айтқаныңыз дұрыс. Өте көп жаяу жүру. Оның әр түрлі бар. Даже мына нелерден, шетелдерден көрсетіп жатыр ғой, мына екі таяқты алып алып екі қолмен қозғалсаңыз ол да күшті. Оны біздерде деген бұрын атқа шабу, таңертең тұра сала мысалы. Біздің адамдарымыз деген өте көп жаяу жүрген ғой. Жаяу жүру деген ол біздің бірінші қанымызға сіңген зат. Жаяу жүру керек. Енді айтып кеттіңіз ғой, мен спортпен айналысам деп, бассейнге барам деп айттыңыз. Спортқа айналысқанда мен бассейнге жетісінен бір рет барам. Сосын енді жүгіру ол деген мен енді өзім шамалы көп аурулардың бәрінің көзі бар, оны ауру жоқ деп айта алмаймын, жасымда келді. Соны енді қалайда меңгерудің жолы ғой. Күресіп жатырсыз, иә? Соған енді сол жолын табып, жаңа әртүрлі жаңағы қимылдар жасаймын. Соны жаңағы жаттығу жасаймын. Жаттығулар жасаймын. Жаттығулар ол керек зат. Немерелерім бар, немерелерімді үйретіп жатырмын сол жаттығулар жасауға. Оның барлығы жасалады. Енді несібелі сақтағаныңызды студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, осындай пайдалы ақпаратпен бөлісіп, керемет көңіл күймен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Сіздерге де рахмет. Мына біздің қаламыздың тұрғындары, сол әсіресе мына жастарымыз, жасөспірімдеріміз өсіп даму үшін осы біздің беріп отырған Арасан Ақтөбе жеке шаруашылық серіктестігінің қызметкерлерінің беріп отқан ақпараттарын өздеріне оң санап, кеше ғана бізде кітапханада мына Сағи Жиенбаев кітапханасында үлкен жаңағы мына жастарды жинап, өте жақсы ұлттың болашағы мынау дені сау
деген үлкен бір жақсы девизбенен не болды. Сонда жастарды мен көрдім. Жастар өте жақсы. Мен жамандап айта алмаймын. Талпынады. Сонда неше де мына флешмоб деген өте бір жақсы қазір пайда болған. Өте жақсы зат. Сондай бір жақсы заттар бар. Сонда соны әрі қарай біздің балдарымыз жалғастыра берсін. Денелеріңізге бәріңізге саулық. Тілеймін. Рахмет көп. Рахмет. Енді уақытымыз шектеулі, өкінішке орай. Сондықтан сізбен осы жерде қоштасуға тура келіп тұр. Рахмет. Келесі жүздескенше біздің студиямыз сізге әрқашан ашық. Ал біз көрермендерімізге бізден алыс кетпеңіздер дейміз. Кішкене үзілістен кейін өздеріңізбен қайта жүздесетін боламыз.